Ассалаумалейкум достар, сіздермен бірге Марфуға Шапян, әдеттегідей менің каналымда жүздесіп отырмыз. Әйелдерге арналған ғылым кітабынан бүгін ораза бұзылғанда қазасы қалай өтеледі деген сұраққа жауапты оқып беремін. Қателесіп бір нәрсе ішіп жеу оразаны бұзады, яғни өзінің ораза екенін біле тұрып қателесіп бір нәрсе ішіп жесе оразасы бұзылады. Мысалы, дәрет алып жатқан кезде байқаусызда тамағына су кетіп қалса, қар аузына кіріп тамағынан өтсе оразасы бұзылады, қазасы өтеледі. Егер де ораза екенін ұмытып істесе, ораза бұзылмайды. Тістерінің арасынан шыққан қан түкірікпен бірдей немесе одан көп болып тамақтан өтсе, ораза бұзылады. Аз болса бұзылмайды, өйткені көлемі аз қаннан сақтану қиын. Ұмытып ішіп жеу немесе ерлі-зайыптылардың ұмытып бір-біріне жақындауы оразаны бұзбайды. Өзінің ораза екенін білмей бір нәрсе жеген адамның есіне ораза екендігін салмау мәкрух. Егер ол кісі әлсіз немесе қария болса, есіне салмаған абзал. Сол секілді өздігінен келген аз құсық өздігінен қайта кері қайтса, ораза бұзылмайды. Бірақ әдейілеп жұтса, ораза бұзылады. Аузы берік адам өз қалауымен ауыз толтырып құсса, ораза бұзылады. Бұның қазасын өтеу керек. Яғни аз болсын, көп болсын құсықты әдейі жұтқан кезде ораза бұзылады. Аузы толы құсық қақырық болса, Әбу Ханифа мен имам Мұхаммед бойынша оразаға ешқандай зиян тигізбейді. Жоғарыдағы мәселеге мына хадис дәлел. Аузы берік адам құсқысы келіп өзіне ие бола алмаса, оған қазасын өтеу міндетті емес. Өз қалауымен құсылатын болса, оразаның қазасын ұстасын. Желінбейтін нәрселердің тамақтан өтуі оразаны бұзбайды. Мысалы, ауаға жайылған түтін, шаң оразаны бұзбайды. Көзбен құлаққа сұйық дәрі тамызса, ораза бұзылмайды. Ал мұрынға тамызылса, бұзылады. Қазасы өтеледі. Егер ораза ұстаған әйелдің етеккірі келсе, оразасы бұзылады. Етеккірі тоқтаған соң қазасын өтеу керек. Егер кенеттен қатты ауырса, ем үшін дәрі қабылдап оразасын бұзуына болады. Кейін қазасын өтеу керек. Кафарат қажет емес. Сонымен қатар мына жағдайларда бұзылған оразаның тек қазасын өтейді. Бірінші, дәрет алып жатқанда немесе басқа себептермен тамаққа су кету. Екінші, ұйқыдағы адамға су ішкізу. Үшінші, ауыр жұмыста жүрген кезде ауырып қалу немесе өзіне зиян тиюінен қорқып оразасын бұзуы. Ұмытып бір нәрсе ішіп жеген кезде оразан бұзылды деген оймен ішіп жеуді жалғастыру. Түнде ниет ете алмай күндіз ниет еткен адамның бұған көңілі толмай ішіп жеуі. Күн батты деп жаңылысып аузын ашса, бірақ күннің одан кейін батқанын білсе, оразасын бұзған үшін тек қана қазасын өтейді. Сәресіде тамақ ішіп отырған кезде таң уақыты кірсе, дереу аузындағысын шығарса, ораза бұзылмайды. Түнде оразаға ниеттеніп, бірақ таңертең жолға шығып, жолда оразасын бұзатын болса. Түнде ораза ұстауға ниеттенген жолаушының тұрғын болуға ниеттенгеннен кейін жеуі. Аталмыш жағдайлардың барлығы оразаның қазасын өтеуді талап ететін, бірақ кафаратты қажет етпейтін жағдайлар. Сонымен қатар ораза бұзылып, бірақ қазасын өтеудің қажеті жоқ бір жағдай бар. Ол ақыл естен айырылу, жынданып кету. Адам ақыл естен айырылғанда ораза бұзылады, бірақ қазасы өтелмейді. Себебі бұл жағдайда оразаның шарттарының біріне жататын саналылық, яғни ақыл есі болмайды. Сол үшін мұндай жағдайдағы адамға ораза парыз емес. Міне, бүгінгі сұрағымыз осындай болған екен. Жалпы оразаларыңыз қалай өтіп жатыр? Ол туралы пікір қалдырыңыздар. Сіздердің де бұзып алған кездеріңіз болды ма? Ол туралы болса да жазыңыздар, өйткені менде де сондай болған, ұмытып бір кәмпит жеп қойған кезім болған. Кішкентай кезімде сондай жағдайлар болса жазыңыздар, каналыма жазылыңыздар, лайк басыңыздар, бөлісіп қойыңыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.